Сұйықтықтан 30 күн бойы тек су ішсеңіз не болады? Барлықтарыңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Видеоны толық көрмес бұрын каналыма жазыла кетіңіздер. Су тіршілік нәрі екені бәрімізге белгілі. Денеміздің басым бөлігі судан тұрады. Ағзамыздың әрбір жасушасы, терісі немесе мүшесі терезеңіздің алдындағы гүл сияқты суды қажет етеді. Осы жерде біз гүлмен салыстырамыз. Егер гүлге су тым көп емес, тым аз емес, жеткілікті болса, ол гүлдейді, жапырақтары көгеріп, жайқалады. Біз де өзімізді гүлмен салыстырып сусындаймыз, бірақ көбіне суды басқа сұйықтықтармен алмастырып жатамыз. Мысалы, газды сумен, кофе, шай, сүтпен және тағы да басқа. Егер бар-жоғы 30 күннің ішінде ас үлесінен судан басқа барлық сусындарды алып тастасақ, не болады? Біз күн барысындағы тағамдарымыздан бас тартпаймыз. Қимыл-қозғалысымызды көбейтіп немесе азайтпаймыз. Тек ағзамызға құйылатын сұйықтықтың барлығын суға алмастырамыз. Ең бірінші ойымызға келетіні қаражатымызды үнемдейміз. Иә, бұл шүбәсіз факт. Алайда ағзамызға одан да қызықты, одан да бағалы қандай пайда әкелеміз? Шығармашылық және ойлау қабілетіңіз артады. 30 күн өткен соң миыңыз бұрынғыдан жылдам реакциясымен таң қалдырады екен. Миымыз жақсы жұмыс істеу үшін тонналаған кислород қажет болған сияқты, су да оның жұмысын арттыра алатындардың қатарынан табылады. Нәтижесінде зейініңіз артып, ойлау қабілетіңіз тезірек және шапшаңырақ болады. Күніне 8-10 стакан су іше отырып, когнитивті қабілетіңізді бақандай 30%-ға жақсартасыз. Құрдастарыңызға қарағанда жасырақ көрінетін боласыз. Ауыз суы теріңіздегі судың мөлшерін сақтай отырып, қартаю үрдісін баяулатады. Теріңізді ылғалдандырып, сау, жұмсақ, тегіс, жарқыраған, жас әрі әжімсіз етеді. Бұлшық етімізге де тигізер әсері мол. Су оның тонусын сақтайды. Осындай нәтижеге қол жеткізу үшін тек таза су ішуіңіз керек. Daily Mail журналында жарық көрген мақалада 42 жасар ана небәрі 30 күн тек су ішкеннен соң 10 жасқа жасырақ көрінгенін айтады. Ең қызығы, тек су ішу идеясы оған үнемі бас ауруы мен ас қорытуының нашарлауына әкеп соқты. Сол үшін ол күніне 3 литрдей су іше бастады. Бір ай өткен соң таң қалды. Үнемі дыңылдап тұратын бас ауруы мен ас қорытуының нашарлауы қолмен сылып тастағандай жоқ болды. Оған қоса бонус ретінде 10 жасқа жасарды. Жаман емес қой, иә? Өз сөзінде ол шын мәнісінде мен осыншалық айырмашылық болады дегенге сенбедім. Өзімді айнадан көргенде басқа елді көргендей боламын. Көзімнің айналасындағы қарауытулар жоғалды. Терімнің жасарғаны соншалық, жас күнімдегідей. Бұл менің басымнан өткен керемет өзгеріс. Өзімді арықтау сезінемін және денсаулығым да жақсарғандай. Ең қызығы, мені өзгерткен тек қана су дейді. Иммунитетіңіз күш көрсете бастайды. Славян халқының мақалы «Таза су бұл алғашқы медицина» дейді. Бұл әсірелеп айтқандық емес. Су ағзаның тиімді функцияларын жаңартатын катализатор сияқты жұмыс істейді. Судың дұрыс мөлшерде пайдаланылуы бауырыңыз бен бүйрегіңіздің жұмысын жақсартып, қалыпты деңгейде ұстауға көмектеседі. Осы мүшелеріңіз қандағы улы заттарды, қалдықтар мен тұздарды кетіруге жауапты. Сонымен, осы саладағы зерттеушілердің айтуына сүйенсек, pH теңгеріміңіз тұрақталып, бүйрекке тас жиналуының алдын алады екен. Осылайша біз бас ауруы мен тағы басқа ауруларға шалдықпайтын боламыз. Жүрегіңіз мықтырақ болады. Су жүрегіңіздің сауығуына көмектеседі. Қан сұйыла түскендіктен қан қысымы төмендеп, жүрек талмасының қаупі сейіледі. Ұйықтар алдында бір стакан су ішіп жатсаңыз, жүрек талмасы мен инсульттің алдын алуға көмектеседі. Американдық эпидемиология журналы 6 жылдық зерттеуінің нәтижесін жариялады. Күніне 5 стакан су ішкен адамдар жүрек талмасынан Күніне тек 2 стакан су ішкен адамдарға қарағанда 41%-ға аз өлгендігін байқаған. Сүйектеріңіз қатая түседі. Су сіңірді қалпына келтіруге көмектеседі. Осының арқасында буындарыңыз баппен қимылдап, нәтижесінде буындарға түскен салмақтың әсерінен болған зақымдар азая түседі. Тері астындағы майларыңыздың біразымен де қош айтысасыз. 30 күн бойы тек су ішсеңіз, денеңіз өміріңізге маңызды мүшелеріңізден улы заттар мен қалдықтарды шығарады. Бұл денеңізді тазартып, оны ішіңіздің айналасындағы майлардан арылта бастайды. Алдымен салмағыңыз аздап арта бастайды. Себебі денеңіз осыншама мөлшерде пайда болған судың мөлшеріне бірден үйренісе алмайды. Алайда біраз уақыт өткен соң ағзаңыз жаңа тәртіпке үйренеді. Су қарныңыздың ашып тұрғанын да жоя алады. Калорияны аздап қолдана бастайсыз. Өйткені су қарныңыздың ашқанын басып, ағзаңызды жуа бастайды. Тағамтану мен диетология академиясының өкілі Андреа Джанкола кеңес бергендей, тамақтанудың алдында ішілген бір немесе 2 стакан су ас қорытуыңызға көмектесіп, өзіңізге қажетті мөлшерден тыс тамақ жеуге мүмкіндік бермейді. Жай ғана оны үнемі жасап отырсаңыз болды. Зат алмасу үрдісі жақсарады. Зерттеулер көрсеткендей, үнемі су ішіп жүрген адам диетаңызға қарамай зат алмасу үрдісін жақсартады. Таңертең тұрған соң жарты литр су ішсеңіз, зат алмасу үрдісі 24%-ға артады. Зат алмасу үрдісі несімен маңызды? Дұрыс өміріңізді ұстап тұрған ағзалардағы химиялық реакциялардың жүруіне тікелей байланысты. Достар, ақпаратым ұнады деген ойдамын. Дендеріңіз сау болсын.